Мен коронавируспен ауырып жазылған болсам, екінші рет вирусты жұқтыру мүмкін бе? Бүгін осы сауалға жауап іздеп көрейік. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Сіздермен бірге мен, нейрохирург, медицина магистры Мыңжылқы Бертұғжаев. Бұл сұрақтың астарында көптеген аспектілер жатыр. Біріншіден, ауырып жазылған кезде белгілі бір иммунитет қалыптасты ма? Ғалымдардың пікірінше, ковидпен ауырып тұрған адамдарда белгілі бір уақытқа ғана иммунитет болады. Иммунитет шығарған ағзадағы антиденелер сізді қорғауы мүмкін. Қазір көптеген зерттеушілерді мазалайтын ортақ сұрақ, сол антиденелер шынымен де ағзаны қорғай ала ма? Екіншіден, вируспен ауырып жазылған науқастардың қанында антиденелердің азаюына қарай иммундық жүйесі де әлсірейтінін анықтадық. Ағзамызда антиденелердің көптеген түрлері болады. Біз зерттеу барысында қазіргі вирусқа қарсы антиденелерді анықтауға тырыстық. Алайда иммундық жүйе ағзамызды коронавирустан қорғау үшін қанша антидене шығару керектігі әлі де белгісіз. Әзірге зерттеу жұмыстары жалғасуда. Науқастарға келесі нәрселерді ескерткім келеді. Вирустан жазылғаннан кейін белгілі бір уақытқа ғана 1-2 ай мүмкін одан да көбірек мерзімге иммунитет қалыптасады. Нақты қанша уақытқа иммунитет жұмыс істейтіні әлі белгісіз. Ондай адамдарға масканы әлі де тағу қажет деп кеңес берер едім. Егер жазылып кетсеңіз де, айналадағы адамдардан вирус жұғу қаупі жоқ емес. Тәжірибе көрсеткенде, кейбір жазылып шыққан науқастан бақылау тесті алынған кезде коронавирус көрсетіп тұруы мүмкін. Бұл қалай болғаны? Адам әлі де вирустан жазылмағаны ма? Қазір ғалымдар мұны зерттеу үстінде. 2-3 апта, кейде 1 айға дейін адамдарда оң нәтиже көрсетіп тұрады. Мысалы, Кореяда бір науқаста 2 айдан кейінде тесттер оң нәтиже көрсеткен, алайда оның еш симптомдары болмаған екен. Міне, мұндай жағдайларда түсінік беру өте қиын. Олай болса, 3 ай өтіп науқастың ПЦР тесті оң нәтиже берсе де, оны ауру деп санаймыз ба? Әлемдік ғалымдар жоқ деп жауап беруде. Яғни, бұл жағдайда науқастың ағзасында антиденелер түзілмеген болып тұр. Зерттеулердің нәтижесі бойынша COVID-19-дан жазылғаннан кейін иммунитет 3 айға дейін сақталады екен. Ғалымдар мұндай қорытынды науқастың қанында сақталған антиденелерге қарап шығаруда. Ауырып шыққандар екінші рет вирус жұқтыра ала ма? Иә, өкінішке орай халықаралық тәжірибе көрсеткендей, 3 айдың ішінде екінші рет вирус жұқтырғандар кездесуде. Ауырып шыққандар 2 рет тест тапсырып жазылғаны анықталса да, 2-3 аптадан кейін қайта жұқтырып жатады. Екінші жолы вирус ауыр әсер етуде. Мұндай жағдайларға әлі де жіті зерттеулер қажет. COVID-19-мен ауырғандардың кейбірінде антиденелер түзілмейді. Сол себепті олар қайта вирус жұқтырып жатады. Ал кейбірінде антиденелер 3-6 айдан кейін жойылып кетуі мүмкін. Сонымен қатар, қазір ғалымдар қоғамдық иммунитет қалыптасу үшін халықтың қанша проценті COVID-мен ауырып шығуы керек деген сауалға жауап іздеуде. Осы мәселеге қатысты әртүрлі пікірлерде айтылып жүр. Кейбіреулер халықтың 5% десе, енді кейбіреулер 90% коронавируспен ауырып шығу керек дейді. Мысалы, Испанияда бұл тақырыпқа байланысты кең көлемді зерттеулер жүргізіліпті. Шын мәнінде ауырған халықтың тек 5% вирусқа қарсы антиденелер анықтады. Я, бұл жалпы ұлттық деңгейден алып қарағанда тым төмен көрсеткіш. Алайда ковидті көбірек жұқтырған аймақтарға жеке зерттеулер жүргізілген. Ол жерлерде халықтың 20%-інде иммунитет қалыптасқаны анықталды. Яғни, мұндай қоғамдық иммунитет қалыптастыру үшін біздің елде де біраз адамдар ауырып шығу мүмкін. Алайда ешкім қоғамдық иммунитеттің жұмыс істеп кететінін кепіл бере алмайды. Сонда ескерген жөн. Қазір COVID-19-ға қатысты халықаралық мәліметтер қоры жинақталуда. Ауырып жазылғандардың көпшілігін әлсіздік пен өзге де жағымсыз симптомдарды бастан кешіруде. Олай болса, ең тиімдісі оқшаулану, қоғамдық орындарға бармау, той томалақты, құдалық сынды жиындарды доғару, жеке бастың гигиенасын сақтау, жақындарымыздың саулығы үшін маска тағып жүрейік. Сіздермен бірге болған мен, Мыңжылқы Бердіғожаев, денсаулықтарыңыз зор болсын.